сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі сабақтың тақырыбы дене мүшелері сабақтың мақсаты сен суретті жоспар және тірек сөздер сұрақтар негізінде шағын мәтінді мазмұндап үйренесің есте сақта запомни бүгінгі сендердің меңгеретің жаңа сөздерің көз көз мұрын мұрын құлақ құлақ ауыз ауыз тіс тіс тапсырмаларға көшеміз тыңда қайтала оқы суретке назар аудар тыңда менің атым анель менің көзім үлкен құлағым кішкентай мұрным әдемі аузым кішкентай тісім ақ енді өздерің оқып шығыңдар жарайсыңдар балалар сендер оқып шықтыңдар деген ойдамын келесі тапсырмаға көшеміз суреттерге қара, сөйлемдерді толықтырып айт аннаның әдемі сашаның үлкен бұл әлібектің анельдің таза менің екі бар өзіңді тексер аннаның көзі әдемі сашаның мұрны үлкен бұл әлібектің аузы анелдің тісі таза менің екі құлағым бар тамаша сендер дұрыс орындады деген сенім демін. келесі тапсырмаға көшеміз аударып көр төмендегі сөздерді қазақ тіліне аударып айт лицо глаз зуб рот ухо нос голова өзіңді тексер бет көз тіс ауыз қолақ, мұрын бас жарайсыңдар берілген сөздерді дұрыс саудардыңдар деген ойдамын келесі тапсырмаға көшеміз сұрақтарға жауап бер тірек сөздерді пайдаланып диалог құрыңдар иә жоқ сөздерін қолданыңдар қажетті сұрақтар сенің көзің кішкентай ма келесі сұрақ сенің көзің әдемі ме келесі сұрақ сенің құлағың кірме келесі сұрақ сенің тісің таза ма соңғы сұрақ сенің мұрның үлкен бе жауабын тексерек. жоқ менің көзім үлкен иә менің көзім әдемі жоқ менің құлағым таза иә менің тісім ақ таза жоқ менің мұрным кішкентай әдемі балалар біз бүгінгі сабақта дене мүшелерімен таныстық дұрыс қолдана алдық және сұрақтарға жауап беруде орынды қолдана білдік бүгінгі сабағымыз аяқталды келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар